Достар, бағыттарыңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода гитараның құлағын дұрыстауды үйренеміз. Негізі гитараның струналары әрқайсысы нотадан тұрады, белгілі бір. Мысалы, бірінші струна ми, екінші струна си, үшінші струна соль, төртінші струна ре, бесінші струна ля, алтыншы струна ми. Ми, си, соль, ре, ля, ми. Бұл бізде стандартты строй. А бұдан бөлек, басқа да Open G, Open D деген сияқты, яғни басқа да ноталарға құлағын бұрап келтіруге болады. Негізі гитараның құлағын слухпен немесе фортепиано аспабымен дұрыстауға болады. Бірақ та мистерге қазір үшінші тәсілі бұл тюнермен дұрыстауды үйрететін болады. Ол үшін ең бірінші App Store-дан тюнер дегенді жазып аламыз. Кірген соң пропустить дегенді басамыз. Одан кейін гитара дегенді таңдаймыз. Алты струна продолжить микрофон. Окей дейміз. Одан кейін далее дейімізде X дегенді басамыз. Не сейчас дейміз. Болды. Бізде гитараның суреті шығады. Енді бұл жерде біздер қазір автомат дегенді алып тастаймыз. Ясно дейміз. Басып. Осын гитарамызды, мен гитарамды алып тастадым. Мына жерде ең бірінші E дегенді басамыз. Үстінен басқаннан кейін бұл дыбыс шығады. Әнде бірінші струнамызды былай бұрап жатып, яғни бәрін босатып тастаймыз бірінші. Сосын жаймен көтере береміз қатайды. Тек бұрап жатқан кезде абайлаңыздар, мысалы арзан струналар болады, үзіліп кетеді. Сосын кішкене алыстаңыздар көздеріңізді. Подтяните дейді, көтере береміз, бұрай береміз, жаймен, жаймен. Кішкене қалды. Міне, біз бірінші струнамызда ми нотасына дұрыстадық. Яғни E. Одан кейін B дегенді басамыз, бұл C нотасы екінші струна. И дәл жаңа берсеңіз. Құрған кезде қатты бұлай баспаңыздар, жаяғына ұшымен бай қойғаныздар, сосын. Сосын үшінші струнаға кеттік, бұл G. Басқан жерді. Және де бұл жердегі G және D деген әріптер бұл деген домбыраның ноталары. Домбыраның нота, мысалы осы тюнер арқылы сіздер домбыраның құлағын дұрыстай бастайды. Мысалы G деген бұл астыңғы шек, D деген үстіңгі шек. Осылай. Так, D дегенді басамыз, бұл келесі төртінші струна. Төртінші струнамызды бұраймыз. Бұраймыз. Бұлар өзі кішкене оңай болады. Төменгі дұрыстар. Қорқынышты емес, қорқынышты бұл бірінші және екінші струналар. Және бесінші струна дедік. A дегенді басамыз. Бұраймыз кеме жатырқ. Келдік. Сосын қайтадан бірінші струнадан бастап тексеріп шығамыз. Егер де жаңа гитара болса, струналар жаңа болса, онда бірнеше рет бұрау керек болады, өйткені бұлар темір ғой, струналар темір болғасы, олар созылады да қайтадан дыбысы кетіп қалады оның. Сосын тағы да тартып, қайтадан тағы бір рет, 5-6 рет солай қайтадан істеп қойыңыздар. Сосын өз қалпына келеді. Сосын екінші струнаны дұрыстаймыз. Төртінші струна, үшінші струна. Беске қойып, алтын дұрсап бар. Алтын сүреміз. Алтыда ені басасыздар, мен шатасып көйтіп. Ені басамыз, алтын дұрсаймыз. Сөзі гитарамыз дұрсталып.
тағы бір тексеріп шықсаңыздар бар басында барлық струнаны тексеріп алыңыздар. Әрдайым гитарамды қолға алған кезде бір нәрсе ойнар алдында осылай тюнермен дұрыстап алсаңыздар болады. Жаңағы айтылған екі әдісті, яғни слухпен және де фортепиано арқылы гитараны дұрыстауды мен алдағы уақытта тағы бір видеода шығаратын боламын. Міне осылайша гитараның құлағын дұрыстауды үйрендік. Егер де видео ұнаса лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға сәттілік және де келесі сабақта көріскенше.